қоғамда қызу талқыланатын мәселенің бірі тепсе темір үзетін жас жігіттерді әскер қатарына шақыру неге жастар отан алдындағы борышын өтеуден қашқақтайды бұл сұраққа сенат депутаты дана нұржігіттің сауалынан жауап іздеп көрдік сенатор үкімет басшысына жолдаған сауалында әскердегі проблемаларда, өлім жетімді және әскерилердің әлеуметтік мәселесін көтеріп осыған аса назар аударуды сұрады 18 сегіз бен жиырма жас аралығындағы жас жігіттерді әскер қатарына шақыру қорғаныс министрлігі үшін басты проблема болып отыр себебі жастардың бәрі бірдей отан алдындағы борышын өтеуге құлшынып тұрған жоқ бұған әскердегі әлімжеттік өлім жітімнің орын алуы да бірден бір себеп әрине сенат депутаты дана нұржігіттің айтуынша 13 үш пен жастағы ер балалардың денсаулығы тән саулығы психикасы үнемі бақылауда болуы керек әскерге шақыру комиссиясының алдына келгенше ол баланың бүкіл психо физикалық портреті барлық ақпараты арнайы электронды кітапшада жиналып тұрғаны дұрыс қазіргі кезде міндеттелген квотаны толтыру үшін әскер қатарына денсаулық жоқ бозбалаларды әкетіп жатыр қазақстан республикасының бас әскери прокурорының ақпаратына сәйкес соңғы екі жылда 237 әскери қызметші қайтыс болған жиырмасыншы жылы 77, 21 жылы 96, алты жылы алпыс адам олардың жүз қырық бесі әскерге келісімшартпен келгендер елу тоғыз офицерлер отыз бірі бұл азаматтардың 89-ы науқастан көз жұмған 68-і жол апатынан 50 адам суицидтен ал 8 адам өзге себептермен қайтыс болған сондай ақ депутат әскери қызметшілердің қоғамдағы мәртебесін көтеру керек деді ол үшін әскерилердің материалдық жағдайын жақсартуға қажет 2021 жылдан бері әскери баспана бағдарламасы аясында отбасы банк алғашқы жарнаны бес пайыздан 20 пайызға дейін өсірген ал әскери жалақы жүз мыңға да жетпейтін жас әскери маман баспананың алғашқы 20 пайызын қалай төлемек өңірлерде қызмет ететін әскери қызметшілерді баспанамен қамтамасыз етуде де шешілмеген мәселелер көп осыдан кейін барып әскери адамның қоғамдағы мәртебесі туралы сөз қозғаудың өзі артық дейді сенатор дана нұржігіт үкімет басшысына арналған депутаттық сауалында әскерге шақырылатын және әскерге шақырылғандардың денсаулығын сақтау қадағалау олардың денсаулығының электрондық тіркелімін жасау және әскери қызметшілердің әл ауқатын жақсарту туралы ұсыныстарын алға тартты әселім қалкен ахмедиер Ильясов, ТДК 42 телеарнасы астанадан